было со мной, Иша. Между небом и землей я еле слышно. Попрошу твоей руки, моя Иша. Соңғы кездері сіз трендтен түспейсіз, жасыратыны жоқ. iTunes-та тректеріңіздің бәрі топ үздіктер қатарында. Өзіңіздің еңбегіңіздің бір сырын айта аласыз ба? Кезінде бір кісі маған жаныңмен істесең, результаты болады деп айтқан. Соң мүмкін сол шығардың. Білмедім ол қалай болатын, кімнен болатын енді. Алықтың қалауы сондай болған шығар. Болды. Сосын таймбау, армандау керек. Көп армандау керек, соған қарай мақсат жасау керек. Мектеп кезінен музыкант болуды армандаған Асхат лирикаға дейін рэпте айтқан екен. Шығармашылықта эксперимент көп істеймін, басым бөлігі сәтті шығады дейді ол. Аха, соңғы кездері ана тілінде тректер жазуды бастаған. Қателеспесек, сіз тек тыңдаушы аудиториясын жұмыс істейсіз ба орыс тілінде ән шығарған үшін? Өзімнің мақсатым мысалға Қазақстанды бүкіл СНГ-ге, ТМД елдеріне, немесе әлемдік сценаға көрсету мақсаты ғана ғой. Қай тілде істеу не емес, просто мектеп кезінен маған айтатын тұғын, не сен орысша сөйлей алмайсың, сөйлемей ақ қойшы деп. Сөйтіп қырсыққан ба, литература оқып жүріп, сөйтіп ән шығаратын болдым да, сонан басталды. Сонда сіз кезіндегі реніштеріңізге бір не істегіңіз келе ма, дәлелдегіңіз келе ма сонда? Мен әрдайым өз өзіме дәлелдеймін ең бірінші. Маған біреу бірдеңе істей алмайсың десе, соны істеп, өзіме бірінші көзім жеткізем, мүмкін екен ғой. Неге Қазақстанның әртістері сахнаға шыға алмайды, әлемдік сахнаға деген секілді. Қазір солардың қатарына кірсем деген ойым бар енді, әлемдік әншілердің қатарына. Ол да бір мақсат алға қойылған. Иша, хочу, чтоб ты была со мной, Иша. Между небом и землей я еле слышно. Попрошу твои руки, моя Иша. Біз білеміз, ғаламторда сіздің тек әндеріңізден бөлек, сіздің сүйіктіңіз, шабытыңыз, сізге шабыт беретін Аиша бар. Әндеріңіздің бәрі соған арнала ма? Иә, жақында даже Аиша деген әнім шықты. Әр еркектің бір движогы дейді ғой, мысалға. Алға қарай жүргізетін музасы болатын бір қыз келіншек болады. Сол менің қыз келіншегім Аиша. Соның ол да бір үлес қосқан. Махаббат не істетпейтін өзіңіз білесіз ғой енді. Сондай деп ойлаймын. Ал тойларыңызға дайындық қалай жүріп жатыр? Пока без комментариев, кейін көріп жатасыздар. Бәрі Аллаға шүкір жақсы болып жатыр. Ты дала мне шанс, и ты знала, что я смогу. Между нами связь, и терять ее не хочу. Мы танцуем вальс, смотрим в небо на берегу. Ведь ты дала мне шанс, ты дала мне шанс.